Сарағаш ауданында жайылым жерді бірнеше шақырым терең ормен қоршағандардың әрекеті жануарларға орасан зор қауіп келтіруде. Әсіресе тасбақалар қырылудың алдында тұр. Бұл жайында Қазақстанның құрметті сәулетшісі Асқар Мамырбаев өзінің әлеуметтік парақшасында жариялады. Арна тілшілерде аталған жайтқа бейжай қарамай, оқиға орнына жедел аттанған болатын. Назар аударайық. Әлімтау ауыл округіне қарасты жерлер, ауыл шаруашылық жерін бәленбай 100 гектар жерді осындай орменен қоршап тастаған терең ор. Бұл жерге жануарларында түсіп мерт болу қаупі өте жоғары. Ал енді мынаның ішіндегі жүрген тасбақаның есебі жоқ. Сұмдық. Жалпы адамгершілікке жатпайтын нәрсе екен. Сарағаш ауданына қарасты Әлімтау ауылдық округінің аумағында осындай 2 метрден асатын орларды қазып тастаған. Қазіргі таңда бұл ордың неге қазылғаны белгісіз, алайда осы тасбақаларға, жануарларға қасақана қастандар жасалғаны анық көруге болады, және олардың халі мүшкіл. Жайдақ Бидай ауылындағы жайылым жерді қоршай қазылған ордың соры жергілікті тұрғындар мен жан жануарларға тиюде. Тұрғындардың айтуынша, ор қазу жұмыстары осыдан бір ай бұрын басталған екен. Бұл сорақылықты тоқтату үшін бірнеше мәрте ескерткенімен одан шыққан нәтиже жоқ дейді. 10 километрін асырып тастады, бір 15 километр маған қазып тастады. Участковойларда келіп, әкімшіліктерінде ешкім шамасы келмей жатыр, пұл көп сондай ұқсайды. Түсіп кеткен құлындар, биелер, сиырлар да түсіп жатты, басқа жануарлар да түсіп жатыр, тасбақа, жылан дегендей. Зиян тигенде малымыз келеді мысалы. Мал кеп түссе, мал өледі. Терең қып қазып тастаған, ені де терең. Жалғыз бұл емес қазып тастаған, неде де бар, неяқта да бар, біздің ауылды айналасақ, ошым не қамаған жайылым. Бауырмен жорғалаушылар 2 метр тереңдіктен жазыққа шығуға тырмысып жатыр. Бірақ жер табанында жыбырлаған тасбақа түгілі, уақ малды былай қойғанда жылқылардың шығуы қиынның қиыны. Жалпы алғанда Жайдақ Бидай ауылындағы халық саны 1810. Халықтың негізгі кәсіп көзі мал шаруашылығы. Тұрғындардың айтуынша, бұрыннан бері ауылда жайылым жер тапшы болған. Бұл жайттан кейін мүлдем тынысымыз тарылып қалды дейді. Жалғыз бұл емес қазып тастаған, неде де бар, неяқта да бар, біздің ауылды айналасақ, ошым не қамаған жайылым. Бізге баланс керек. Нерге ауылдың астына шейін білашым ақ қойған. Енді бұл сол бөтеннің малы түспесін деп, соған істеп отқан деп ойлаймын өзім. Жоқ, заңсыз әрине. Осы елді мекен шегінде жақын орналасқандықтан, елді мекеннің сол жерде тұрғылықты халықтың малы келіп жайылады, бұл жерге, қоршаған жерге. Сол бөтеннің малы жайылмасын деп қоршап жатыр. Өздерінің негізі жалпы 6 адам бергенбіз осындай қазған туралы. Соның ішінде бір кісіге ғана ескерту берді. Қалғандарына біз кәсіпкерлік тіркелгеннен кейін бұған әзір бүйтіп салу не 2023 айыппұл салуға ақымыз жоқ деп салмады. Бірақ бір азаматқа салынды айыппұл. Аудан әкімі Мұхит Отаршиевтің тапсырмасы бойынша 30-ға жуық ерікті жас жұмылдырылып, Жайдақ Бидайдағы жайылымда қырылудың алдында тұрған тасбақалар құтқарылды. Еріктілер тасбақаларды 2 метр тереңдіктен жазыққа шығарып, еркіне жіберді. Бүгінгі Әлімтау ауылдық округіндегі, яғни мынау жеке азаматтардың жайылым жерлерін, яғни малдан қоршау мақсатында қазылған жерлерден, яғни жерге түсіп кеткен, қазылған жерлерге түсіп кеткен тасбақаларды құтқару мақсатындағы іс-шараға 30-ға жуық Сарағаш ауданының волонтер жастары қатысты. Қазіргі таңда тасбақаларды алыстатып, осы қазылған жерден алыстатып, төменгі нелерге, сай жерлерге, жайлауларға жаңа тасып, сол жақтарға босатылып жатыр. Алдағы уақытта бұл іс-шара, яғни еріктілі жастардың қадағалауында болады. Аталған жайт бойынша қазіргі таңда Сарағаш аудандық жер қатынастары бөлімі ауыл шаруашылығы мақсатында берілген жер учаскелерін заңсыз қазған тұлғаларды анықтап, Түркістан облысының жер инспекциясы басқармасына хат жолдаған. Жалпы көлемі 3660 гектар осылай ормен қоршалған екен. Қазіргі таңда тек бір ғана жеке тұлғаға әкімшілік хаттама толтырылып,
ескерту берілген. Мемлекеттік жердің пайдалану мен қорғалуына мемлекеттік бақылау жүргізуге құқығы жоқ. Оның бәріміз өңіралық жер инспекциясына жолдап отырмыз. Ақырғы кешегі фактілер Әлімтау ауылы әкімшілігінен 6 тұлға мен өзімді барып қайтып көріп, суретке түсіріп барып қайттым. Жер учаскелерін жаңағындай қазып тастаған. Ол бойынша біз шара көру үшін өңіралық Түркістан облыстық жер инспекциясына хатпен жолдағанбыз 6 тұлғаға. Сол 6 тұлғаның олар бесеуі кәсіпкер болып тіркелген. Бір жеке тұлға Ж. Танабаев өзінің жайылым жерін жаңағыдай қазып айналасын қазып тастаған үшін жер инспекциясы тарапынан келіп әкімшілік жауапкершілікке тартылып айыппұл салынды. Көлемі 17 800 18 000 теңгеге шамалас. Оларға айыппұл салынып нұсқама беріліп кетті. Қазылған жерлерді қайта көму керек деп. Егер ол нұсқаманы орындамайтын болса, өзінің жаңағы жер инспекциясы тарапынан нұсқама берілді ғой, оларды сотқа берілетін болады. Аузы күйген үрлеп шөді дегендей, мұндай қапастан зардап шеккен ауыл тұрғындары төрт түлігін бұл маңайдан алыс ұстауға тырысады. Себебі бұл орға түскен малды не тірі, не өлі күйінде бірақ көресің, дейді тұрғындар. Одан бөлек бұл тұста талай тасбақалар да қиындыққа тап болуда. Еске сала кетейік, жануарларға қатыгездік жасау Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі мен қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жаза қатаң. Айкер Мегізбек, Бағдат Төреханов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.